Ұлттық Ұланға қарасты Тараз қаласында орналасқан 55-13 әскери бөлімінің 5 сарбазы отқа күйіп қалды. Олар бөлімнің автопаркінде тазалық жұмыстарымен айналысып жатқан кезде жанармайдан бөлінген газдан өрт шыққан. Денелерінің біраз бөлігін күйік шалған сарбаздардың екеуінің жағдайы нашар. Аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Ал өзгелері күйік бөлімшесінде ем-дом қабылдауда. Әзірге автопаркте өрт қауіпсіздігі талаптарының сақталмауына не себеп болғаны беймәлім. Арнайы құрылған топ оқиғаның себеп-салдарын анықтауға кірісті. Әскери полиция қызметкерлері Тараз қалалық номері 1-ші полиция бөлімшесінің қызметкерлері қазір қызметтік тергеу жүргізіп жатыр. Ол сарбаздарымыздың ата-аналарына қазір хабар берілді. Ата-аналарын бәрі біледі.